Ақтауда заңсыз құрылыстарды сүру жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін теңіз жағалауында тағы бір құрылыс бұзылды. Толығырақ тілшіміз Абзал Ақиқаттың бейне материалында. Приморский 1 тұрғын массиві нөмірі 30-шы жер учаскесіндегі заңсыз салынып жатқан тұрғын үйдің құрылысы сүріліп тасталды. Мердігер келісімшарт талаптарын орындамаған және нысанның құрылысын өз бетінше бастап, үйдің іргетасын құйған, 3-4 қабатында салып үлгерген кәсіпкер тиісті рұқсат құжаттарын рәсімдемегені үшін жауапты орган әкімшілік шара қабылдап, құрылысты тоқтату бойынша нұсқама берген. Басқарма өз кезінде тексеріс Жоспардан тексер сумыстан жүргізді, сәйкесінше құқықбұзушы туралы әкімшілік шаралар қабылданды. Сонымен қатар құжаттарды рәсімдеуге, сонымен құрылыс тоқтатуға тиісті нұсқама берілген. Алайда құрылыс салушы тарапынан бұл нұсқамалар иеленген жоқ. Сол себепті бұл заңсыз құрылысты біздер сот органдарынан бұзу туралы талап арыз жолдадық. Соттың бірінші сатыдағы шешімімен біздің талап арыз қанағаттандырылды. Содан кейін апелляциялық тұрғыда бұл соттың шешімі заңды күшіне енді. Сөйтіп бүгінгі таңда атқару парағын сақтап жатырмыз. Соттың шешімі заңды күшіне енді. Осыған сәйкес сот орындаушысы атқарушылық іс қозғап, кәсіпкерге шешімді ерікті түрде орындау туралы хат жолдады. Алайда кәсіпкер мұның ешбірін елемеген. Жалпы атқару құжатында борышкерге хабарлама таныстырылған болатын. Хабарламада заңда көзделген мерзім уақыт ішінде борышкер өз тарапынан сот актісін ерікті түрде орындау туралы көрсетілген. Алайда бүгінгі күні сот шешімі заңды күшіне енді. Сол себепті бүгінгі күнге дейін борышкер тарапынан құрылыс нысаны өз еркімен бұзылған жоқ. Сол себепті құзырлы органдармен бірлесе отырып заңсыз салынған құрылыс нысаны мәжбүрлі бұзу шаралары жүргізілуде. Ақтау қаласында заңсыз салынған тағы 28 құрылыс бар. Басқарма барлығына әкімшілік шара қабылдап, нұсқама берген. Бүгінде 26 нысанға қатысты шешім шығып, 21-і заңды күшіне енген. Абзал Айхат, Амангел Тұрахмет, Дидар.